Ассаламу алейкум. Эфирде хабар информациялық бағдарламасы. Дәстүрлі бағдарламамыздан орын алған уақия һәмде жаңалықтардың қысқаша мазмұны аққанда. Пайтақтымызда жаңа үлгідегі светофорлар іске түсті. Нүкс қаласы медицина бірлеспесінде хайалар денсаулығын бекемлеуші үскене іске қосылды. Замсыз май ісеп шығарушылар қолға алынды. Осы һәм басқа да репортажлар бүгінгі бағдарламамызда. Қарақалпақстан республикасын комплексті рауаждандыру және арал темасы. Алдағы белгіленген мәселелер, анық мақсатты жобалар Өзбекстан республикасы Әлі Мәжілісі Сенатының арал бойы аймағын рауаждандыру комитетінің экспертлер топары ағзалары әтібарында болды. Хабаршымыз Қарақалпақстан республикасы жоғарғы кеңесінде видеобайланыс тәрізінде өткелген мәжілістен сөз өтеді. Мәжілісте Тикарнан Арал теңізі құруы нәтижесінде жүзеге келген экологиялық жағдай, оны жұмсартылуына ерсуші факторларды анықлау. Сондай-ақ Арал бойы экологиялық, инновациялық һәм технологиялық аймақ ретінде жариялау бойынша Бірлескен Мілетлер Шүлкемнің бас ассамблеясының жаңа экологиялық сиясатын жарату, дүниежүзілік экологиялық картасын сілеп шығу бойынша жұмысларды жеделестіру мақсат етілген. Өзбекстан Республикасы Әлі Мәжілісі Сенатының Арал бойы аймағын рауаждандыру комитетінің басшылығында мекемелер ара іші топарының жол картасына 71 һәм медиа реже инновациялық бағдарлары бойынша 65 жойбарларды әмелге асыру белгіленген. Бұндан тысқары аралдың құрған орларында тоғайларды пайда ету бойынша 1 700 000 гектар жерге шөлге шыдамлы өсімдіктер егілді. 2020-2023 жылдарда 2788 жойбар һәм объектілерде 21 209 000 000 сомлық кең көлемлі жұмыслар әмелге асыру режелестірілген. Этварлы тарепі бүгінгі күннің өзінде 95 жойбар мүддетінен алдын әмелге асырылып, 853 жаңа жұмыс орлары жаратылды. Күтілген жойбарлардың барлығы әмелге асырылса, 17529 жаңа жұмыс орлары жаратылуы белгіленген. Арал бойы ментақасыға экологик инновация ва технологиялар худуды деп мақам берілші хам. Ва шу тұфайлы, шу мұнасабад білен президентімізді қарары ва хамда Әлі Мәжіліс Сенатының қарары гасосан. Бу елді біз ва кейінгі келгісі елді жүдей хам мұхым боген 71-ті анық лайхаларны хамда тадбирларны амалга ошырышымыз керек ва инновацион лайхаларны ишламаларны хам ишлап чыгышымыз керек 65-ті. Буларны барчасыны амалга ошырышты депутатларны хам, жоғары кеңес депутатларны хам, махалли кеңес депутатларны хам ва сенат азоларны хам орны башкачалыгыны ман айтып, алохида айтып өтүп кетишим керек ва бизни өзимизге алдымызга койган вазифаларны хам бүгүн белгилеп алдык. Табиат апатшылығы болған аралдың бүгінгі жағдайы дүния жүзі қалқылары тұрғанда солай екен тек қана еліміз бойлап емес. Дүния кең жәмиетшілігіменен бұл бағдарда бірге ісілесіп атырған әмелі жұмыслар хақында сөз етілді. Мәжілісте көрілген барлық мәселелер бойынша уазипалар белгіленді. Республикамызда адам саудасы һәм мәжбүри минетке қарсы күресу жұмыслары көлемін кеңейту, пұқараларының құқықа меркіліклерін қорғау бағдарындағы жұмысларға кең ітібар қаратылып атыр. Әзіргі репортажымызда Қарақалпақстан Республикасы бәндлік әм минет қатынасықлары министрлігі мемлекеттік минет инспекциясы қызметкерлері тарапынан бұл бағдарда әмелге асырылған жұмыслар хақында мағлұмат береміз. Қарақалпақстан Республикасы Бәндлік Минет қатынастықлары министрлігі тарапынан Өзбекстан Республикасының минет һәм пұқаралар бәндлігі хақындағы милли низамшылық һәм де балалар минетінің ауыр формаларына жол қоймау һәм мәжбүри минетті жоқ ету бойынша қабыл етілген халықаралық құқық һәм нормалардың орлануын мониторинг ету бойынша бірқатар жұмыслар әмелге асырылмақта. Министрлік тарапынан халықаралық минет шөлкемінің конвенциялары, норма һәм талапларын, қарқана һәм шөлкемлер тарапынан орлануы бойынша мониторинг һәм қадағалауды әмелге асыру, сондай-ақ минет нормаларын қолдану, мәжбүри һәм балалар минетіне жол қоймау мақсатында барлық аймақларда минет инспекциясы тарапынан үгіт-насихат жұмыстары әмелге асырылмақта. Атап айтқанда, 2021 жыл январ айынан бастап бізде буклетлер, флиерлер тарқатқанбыз. Яғни, әр бірді түмәнімізді мәжбүри мехнет бойынша шо өзіміздің 1176 телеграм ботлы каналларымыз жазылған баннерлер әр түмәнге ікітеден ақылы көу жұмжайларыны орнатып, шо бойынша әгер мұражат ботамызды тегісті тәртіпті
Дәүләт мәхәнәт хокук инспекторларыбыз белән мөрәҗәтләрне өргән чыгып, шәһәрләр буенча мәгълүматларны умлаштырып барабыз. Биылғы жылы республикамызда пахта жиын-терім жұмыслары айрықша түрде шөлкемлестіріліп, жұмыссыз жүрген пұқараларының дәрімат табуына көмектесу мақсатында олар менен шартнамалар түзілді. Сондай-ақ тарау қанегерлер тарапынан мапаз дауымында мәжбүри минеттің алдын алуға да айрықша әтібар қаратылды. 2021 жылда пахта маусымында Вәзірлер Махкемесінің 153 салы баяны асасында іші құрық түзіп, түмәрлерді, іші құрықларды мониторинг бар өткіздік пахта дәлелерінде. Burada məcbur mehnat, ballar mehnatının paxtağa cəlb olması ballarda, terimçilərin şərait-şəraitləri öyrənildi. Küllük məlumat alıb bardıq. Burada müraciətlər gəlib çıxdı. Küllük müraciətlərdə əsasən məcbur mehnat xalatı bu incəlil emas. Yəni aytamız ki, paxta terim pullarının vaxtında tölənməyə durğan xalatları, şəraitlərinin yaratılmaya durğan xalatları buldu. Қысабатларымызға күртіп барғамыз. Бұл бойынша әлі фермер қожалықтарының белгіленген тәртіпті әзірін мақымасының 153 санының баянда көрсетілген тәртіпті бұзылған қалатлары бойынша әлі фермер қожалықтарыны тегіс тәртіпті мәмірі жауап көлік мәселелеріні қалқылынды. Қарақалпақстан Республикасы бәндлік әмінет қатынастықлары министерлігі мәмлекетлік минет инспекциясы тарапынан мәжбүрі минетке қарсы күресу бағдарында әмелге асырылып отырған жұмыслар һәм ләжлар хаққында халықаралық кең жәмеетшіліктің хабардарлығын асыру мақсатында хабар бюллетеньлерін даярлау һәмде бәрше министрлік һәм шөлкемлерде мәжбүрі минеттің алдын алу һәм балалар минетіне жол қоймау бойынша құқи үгіт насихат жұмысларын кеңінен жайдыру һәм көшпелі қабылдаулар өткеру ережелестірілген. Хабарыңыз болса жақында Өзбекстан денсаулықты сақлау министрлігі тарапынан Нүкіс медицина бірлеспесіне маммография үскенесі алып келінген еді. Маммография аппараты ең қауіпті кеселге сапланған көкірек безі рагын ерте анықлаушы рентгенологиялық тексеруден өткереді. Оның үскене есапланады. Нүкіс медицина бірлеспесінде маммография бөлмесі ашылды. Бұл маммография бөлмесінің жұмыс басталуы денсаулықты сақлау тарауындағы және бір жетістік есапланады. Пікірімізді хабаршымыз өз репортажында давам еттіреді. Маммография көкірек безлерін рентгенологиялық тексеру есапланып, бұл үскене көкірек безі кеселішілерін анықлауда алтын стандарт атына ие. Маммография көкірек безлеріндегі палпациялы мүмкін болмаған өспелерді тексерудің бірден бір ұсылы. Нүкіс қаласындағы медицина бірлеспесінде маммография бөлмесінің пайдалануға берілу салтанаты болып өтті. Оған Қарақалпақстан Республикасы денсаулықты сақтау министрлігінен һәм басқа да медициналық қызмет көрсету орайларынан меймандар қатынасты. Шығып сөйлеушілер республикамызда халықтың саламатлығын бекемдеуге қарат әтібар, һәм жаңа реформаларға тоқтап өтті. Жиналғаларға көкірек безі рагы кеселдігі туралы кең мағлұматлар берілді. Медицина бірлеспесіне жұмыс басылған маммография бөлмесі хаялларда ұшырасатығын қауіпті онкологиялық көкірек безі кеселдігінің алдын алуда. Ерте анықлаушы бірден бір ең сенімді ұсыл. Келген меймандар маммография бөлмесімен танысып, бұл үскененің абзалықтары туралы да мағлұматларға ие болды. Міне бүгін сол Нүкіс қалалық медицина бірлеспесіне маммограф аппараты тапсырылып отыр да. Тихарынан бұл аппараттан кімдер пайдаланады? Маммограф аппаратынан 35 жастан жоғары 65 жасқа шекенгі хаялларымызды скрининг мақсатында көріледі. Бұдан тысқары егер де хаялларымызда қандайдыр патологиялық өзгерістер анықланған болса, бұл кезде де хаялларымызды тексеру ахметіне иеміз. Бұл маммограф аппаратымыздың ең үлкен ахметі, бұл біздер шпакерлердің палпация қылып, объектив көрген уақытымызда анықлай алмайтығын өсімтелерді рентген аппараты жәрдемінде анықланады. Бұл аппараттың ахметі жұда күшілі, өзі аты да көрсетіпті, мамо деген бұл грекше көкірек безі. Графия деген рентген болып есапланады, бұл көкірек безін рентген көрінісінде алу, көру болып есапланады. Қарақалпақстан Республикасы бойынша Нүкіс қаласында һәм республикалық онкологиялық диспансерде бар қазіргі күнде маммограф аппаратына хамледар хаялларды, емізулі хаялларды, һәм жас өспірім қызларды түсіруге болмайды. Һәрбір инсанның саламатлығы оның ең үлкен байлығы. Жаңа үскененің іске қосылуы медицина бірлеспесі һәм апуайып қаралар үшін да үлкен жетіскерлік һәм мүмкәнят болды. Хаяллар сол уақыттың өзінде маммография аппаратынан тексерулерден өткерілді.
Мне сундай аппарат акелеп, адамларды тексертіп атыр екен, мен соған денсаулықтың қадырыны денің сауда білдегендей, біз соның алдына алып, біздің ғанымызды ойлап, денсаулығымызды ойлап акеген аппаратқа өзімді тексертіп түсіп көрі жақпан. Хамме уақыт адамға денсаулық керек. Денсаулық деген терең байлық. Хайалардың хамме уақыт сонда өзіні қарап, өзінің денсаулығыны ойлап, алдына алып көрінгені жақсы деп ойлаймын. Көкірек безі рак кеселігі дүния жүзіндегі хайалар арасында ұшырасатығын ең қауіплі кеселігі сапынады. Анықлауларға қарағанда жылына бұл кеселікпен 2 миллионнан аслам хайалар науқасылады екен. Нүкс қаласы медицина бірлеспесіне тапсырылған бұл аппарат арқалы 35 жастан 65 жас аралығында хайалар жылына бір мәртебе өз саламатлығын бейпұл тексеруден өткерсе болады. Өзбекстан техникалық тарапынан тәртіпке салу агенттігі оның аймақлық шөлкемлері тарапынан іспермерлік субъектілеріне қандай қызмет көрсетіліп жатыр? Өзбекстан ілімі сынау һәм сапа қадағалау орайы һәм осы УЗТС мемлекеттік мекемесінің Қарақалпақстан филиалы тарапынан іспермерлікпенен шұғылданушы ірі қарханаларға көрсетіліп отырған әмілі жәрдемдермен танысу мақсатында пресс-тур шөлкеместірілді. Бұл аққанда хабаршымыздың репортажы. Іспермерлік субъектілері һәм іслеп шығарушы қарханалар. Халықтың азығауқат өнімне болған талабын қанатландыруда, жасылардың, әм бұқаралардың бәнтілігін тәмелуде, ең басысы еліміз экономикасының жоқарылауында бұл қарханалардың қызметі жоқары. Венгрия жойбары тикарында жұмыс басылаған Нөкс районындағы Нөкс балық қоспа қарханасы. Бұл қоспа қархана интенсив сұлда балық жетістіру һәм балық өнімлерін ісілеп шығаруға бағдарланған. Қарханада жасалма сұлда балық өршіту жақсы жолға қойылған. УЗТЕСТ мемлекеттік мекемесінің мәлімдеме талдау бөлімінен УЗТЕСТ мемлекеттік мекемесінің Қарақалпақстан филиалы басқарушысы, осы филиалдың сертификатластыру ұйымы басшыларынан түзілген пресс-тур топары бұл қарханада болып, оның жұмысларыменен танысты. УЗТЕСТ мемлекеттік мекемесінің Қарақалпақстан филиалы тарапынан қархана қызметкерлеріне Өзбекстан Республикасы президентінің 2020 жылы 18 августтағы Өзбекстан Республикасы инвестициялар һәм сыртқы сауда министрлігі жанындағы Өзбекстан техникалық тәрептен тәртіпке салу агентлігі іскерлігін жүргізу ләждары хақындағы парманының мазмұн мәнісі туралы кең түсініклер берілді. Техникалық тәрептен тәртіпке салу, стандартластыру, сертификатластыру һәм метрология қызметінен пайдаланудың абзалықлары туралы қарқана қызметкерлерменен кеңнен пікірлесті. Біздің Нөкіс агрофиш кластер қарқанасы 2017 жылы март айында мемлекеттік регистрация қылынып, құрылысы 2018 жылы бітіріліп, сонан бері жұмыс басылып жатыпты. Тикарына бұл проектті, бұның жобасы венгерский проект болып, тикарына Африка алақаларын бағуға мөлшерленген. Африка алақаларын бағу бойынша 2018 жылдан бастап инкубациясынан өз қарханамыздың ішінде ісілеп, сатуға шығарып атымыз, 2019 жылдан бастап сатуға шығардық. Африка алақасының өршіткендегі мақсатымыз бұны суда, бір куб суда сақлағанда, бұның қалың қылып сақлауға болады, яғни жергілікті балықларға салыстырғанда қалыңлығы көп қылып сақлауға болады. Себебі бұның сағақларында қосымша клари деген органы бар. Сол бойынша бұл атмосферадан дем ала алады. Осы өндірілген балықтарымызды УЗТЕС мемлекеттік қарханасы тарапынан бізге сертификатын алуға жақыннан жәрдем беріп тұрды. Һәм де метрология бөлімі біздің өлшеу аспаптарымызды уақытында сынақтардан өткізуге жақыннан жәрдем беріп тұрды. Бұдан соң пресс-тур қатынасушылары Хожелі районындағы United Capital жекеменшік қарханасы жұмысларыменен де жақыннан танысты. Бұл жерде Түркия мемлекетінен алып келінген заманауи технологиялар жәрдемінде сапалы ұн өнімдерін ісілеп шығарылады. Қарханаға ұн өнімі үшін зәрур болған бидайды Қазақстан Республикасынан импорт ету ұсулында жеткізіледі. УЗТЕСТ мемлекеттік мекемесі Қарақалпақстан филиалы тарапынан іспермерлік субъектіне муапықлық сертификаты да берілген. Техникалық тарапынан тәртіпке салу, стандартластыру, сертификатластыру, метеорологиялық тарауларда структуралық реформаларды және де тереңдестіру, халықаралық үлгілерді енжайдыру талаптары қарханада жақсы жолға қойылған. УЗТЕС мемлекеттік қарханасы тарапынан ұн өнімдерін муапықлық сертификатына жәрдемдесіп, сертификат алып, ұн өнімдерін шығарып жатырмыз.
жұмыс орында 22 адаммен бәндпіз. Қазіргі уақытта импорт Қазақстан бұдайынан істеп шығарып, күніне 100 тонна бидай істеп шығарып, оны шығарамыз. Қарпастан райондарына оны тарқатамыз. Заманауи дүние стандарттарына жауап беретін өнімдерді істеп шығарушы бұл қарханалар ішкі һәм сыртқы базарларымызды өз өнімдерімен тәмінлеп келмекте. Стандарттардан кең пайдалану орталығын жарату, муапықты бақылау процесслерінде заманауилікті енгізуге, мемлекетлік дәрежеде ітібар қаратылуы істілермелер үшін және де кең ұмканиятларды жаратады. Бағдарламаларымызда хабар беріп отырғанымыздай, Өзбекстан Мүлі кітапханасы тарапынан «Инфолюб Өзбекстан 2021 10-шы Мүлі мәлімлеме кітапхана хаптелгі республикамыз болып, көтерінкілік рухта белгіленіп өтілмекте. Біз жас кітапханашылар біргелікте харекет етеміз сүренімінен түрлі рәңбарен ұшырасулар, дүгірек сәубетлері шүлкеместіріліп атыр. Инфолив Узбекистан 2021 10-шы милли мәлімлеме кітапхана хаптелігі өз жұмысын давам етіп атыр. Айтып өту лазым, һәр бір күн өзінің ахметлі атамасына ие. Хаптеліктің бірінші күнінде қанегелер өз білім һәм тәжірибелерін асырған болса, бүгін кітап құмарлар, жазушы шайырлар, белгілі спортшылармен ұшырасты. Жетіскендіклері менен нұр таратушы жаслар атамасындағы жүрісуда еліміз байрағын көклерге көтеріп, дүнияға танытқан спортшы ғам тренерлер менен ашық сөйбетлесулер өткерілді. Онда жаслар мималардың жетіскендіклері бол табысқа ерсемен дегенше машақатлы жоллар ақындағы мағлұматларға ие болды. Кітап оқушылары үшін кітап көргізбелері, викторина ойылары, үлкеміздің белгілі инсалары менен ұшырасу кешелері шөлкемлестірілген. Әмде кітапханашы қанегелері үшін семинар, тренинглер, семинарлар, оқу шынығулары шөлкемлестірілген. Міне осы аптелік дауамында осы әсілердің бәрі өткізіліп атырыпты. Міне бұл аптелікті өткізудегі мақсетіміз кітапханашылық тарауын абырайын еледе жоғарылату, кітапханашы қанегелердің білім дәрежесін асыру, кітапханаларға кітап оқушыларды тарту, оларды кітапқа болған қызығушылығын арттыру болып есапланады. Қанша мәні, қанша хилі, қанша сыр бар сөздеріңде жәннетке десіп етпеген гүлзар көрдім іздеріңде. Құрман болып кетсем дедім, мұйық тартып күлгеніңде. Нигар көздерің жәннет тұр қанішелі, мұң көздеріңде. Көз бұнішелі әлеметке мазмұнға бай болғанымыз. Кеулерге нұр таратқан шайыр атамасындағы шырасу болса, жаслардың поэзияға болған ықласын және де арттырды десек болады. Себебі шайыр Абылхасым Өтепбергеновпенен болған сәубет әдебиет шайдаларына рухи күш бақшылап, жақсы шығарманың кітаптың инсан өмірінде тұтқан орнын, ахиметін тереңірек сезінуге түрткі болды. Хаптелік шеңберінде өткелі батқан ләжіларға Самарқанд ветеринария институты Нүкс филиалы студент жастары һәм кітап құмар жастары белсене қатынасып жатыр. Бұл хаптелікте оқушыларымыз, талаба жастарымыз өздеріне әрқилы рухи зауық алып жатырды. Жазушы шайырлармен ұшырасып, олардың дөреткен кітаплары, сондай-ақ дөретушілық жұмыслары менен танысып, талабаларымыз рухи азық алып жатыр деп ойлаймын. Мәлімлеме кітапхана фонды менен жақыннан танысу, әдебиетлер әлеміне саяхат ету, автор һәм баспалар үшін өз шығармаларын ұсыну һәм әлбетте тараудағы өзгерістер жаңалықтарды үгіт-насихаттауда мүнәсіп майдан. Хаптелік шеңберіндегі ләжілер болса, осы мақсаттарды әмелге асыруда ахметлі болды. Жолларда харекет қауіпсіздігін тәмелеу бағдарында және бір жаңалық. Пиадалар һәм автомашина басқарушылар үшін қолайлық. Кеулсіз хадиселер санының анағұрлым кемеу ұмканиятын өзінде жәмлетуін жаңа типтегі светофорлар орайлық көше бойларына орнатылды. Байтақ көшелерінде санлы диодлы заманауи светофорлардың саны артпақта. Бұл светофордың айырмашылықлары тоқтау, харекет, таярлық процесслері электрон формада көрсетіледі. Бұнан тысқары санлы номерлер арқалы пиадаларға санлар арқалы команды беріледі. Ұлыма 12 светофор құрылған болып, алтауы пиадалар үшін, алтауы автомобиль басқарушылар үшін.
Бұлардың баршесі әлбетте харекет қауіпсілігін тәмелеуге қызмет етеді. Бұқараларға және де қолайлық жарату мақсетінде жолдардың жатқы сызықлары, һәм пиядалар жүруші арнаулы сызықлар жаңадан сызылды. Нокс қаласы аймағында Қожайлы Гүзары һәм Режеп көшесі кесіліспесіне жаңа заманауи диодлы светофор орнатылды. Бұл светофордың ахметлі тарепі міне һәм транспорт құралын басқарушыларымызға қолайлықлар жаратумен біргелікте сол пиядаларымызға да қолайлықлар жаратады. Себебі міне пиядаларымыз жолдардан өтетін уақытында міне көпшілік қолайсыздықтар келтіріп отырып еді. Сондай-ақ міне транспорт құралын басқарушыларымызға міне ескі светофорлар свет ішіндегі лампылары күйіп кете береді ғой деді. Міне транспорт құралын басқарушыларымызға һәм пиядаларымызға қолайлықтар жарату мақсатында осы светофорларды орнатып келінбекте. Міне республикамыз аймағында ескі түрдегі светофорлар осы жылдың ақырына шейін алмастырып болу режелестірілген. Тәртіп қағида бар жерде қауіпсіздік тәмінленеді. Солай екен жолларда харекет қауіпсіздігін тәмінлеуші белгілерге әмел қылайық. Ауа райының суытуына байланысты бұқараларымыздың табиғи газ һәм электр энергиясына болған талабы да артады. Бұл болса өз нөбетінде айрықша жағдайлардың һәм өртлердің келіп шығу ықтималын пайда етеді. Сол себепті айрықша жағдай қызметкерлері өз жұмысларын қазір әрқашанғыдан да күшейткен. Бұқараларға газдың есінен зәһәрлену, басқа да айрықша жағдайлардың алдын алу бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізу барысында оған себеп болушы жағдайлар ұшырасса, сапластыруға да әмели жәрдем көрсетіліп жатыр. Қазір тақта көпірден арнаулы хабаршымыздың репортажы. Тақтакөпір районы айрықша жағдайлар бөлімі тарапынан күз қыс маусымына даярлық көру һәм өткеру дәуірінде қамтып алынған бөлімнің күш һәм құралларын орайластырылған тәртіпте басқару, профилактикалық ләжләрді әмелге асыру һәм жүзеге келуі мүмкін болған һәр қандай мәселелерді шешу мақсатында штаб құрамы түзілді. Район аймағындағы 17 құралар жиынында жәмі 7045 тұрақ жай болып, осы күнге дейін 5426 тұрақ жайлардың өрт қауіпсіздігі жағдайлары тиісті таралғанмен біргелікте үйреніп шығылды. Яғни айтып өтетін болсақ, бүгінгі күнде мына Дәуір мәкем құралар жиын аймағындағы көпқабатты тұрақ жайларда үйрену жұмыстары алып барылмақта. Бұл жерде әзір көргенімізде тиканнан көп кемшілік мына құралардың тұрақ жайларындағы мор жылыту қазанхалары морлары әзір талап дәрежесінде орнатылмағанлары, бұл әзір қисайтып қапталарға шығарып қойған жағдайлар ұшырасып жатыпты. Бұл ұшырасқан кемшіліктерді мына тәмірлеу тікілеу отряды ағзаларымен біргелікте орнында сапластырып, һәм морларын тазалап, һәм талап дәрежесінде олардың мына шипір жоқасынан шығарып кетіп жатырмыз. Тақтакөпір район газ тәминаты, электр тәминлеуші қарханасы, үй-жай коммуналық қызмет көрсету бөлімі өртке қарсы күресу жәмиеті менен біргелікте алып барылып жатырған үйренулер нәтижесінде кемшіліктер де анықланып, табиғи сұйылтырылған газ һәм жылыту пешелерінен пайдалану барысында қауіпсіздік қағидаларына қатаң әмел ету керектігі бойынша түсінік жұмыстары алып барылды. Кемшіліктерді сапластыруда тарау қызметкерлері тарапынан жәрдем беріліп жатыр. Бұдан үй иелері де миннеттаршылығын білдірмекте. Өрт қауіпсіздігінің алдын алу, мына котелім ұғар ішке қарай ұратын еді. Сол міне котелімді тазалап беріп жатыр. Морым қысқа еді, самал болса ішке қарай ұратын. Сол морымды ұзайтып істеп беріп жатырды. Мен мекемелерге рахмет мыңда бір. Мына газды, светті бәрін тексеріп келіп жатыр. Міне қазір морымды ішін тазалап, котелімді тазалап, морымды ұзайтып жатырды. Райондағы 24 көп квартиралы тұрақ жайларда 367 қожалық жасайды. Бұл жайлардың подвалдары, шифер асты һәм там бөлімдері, подъездердегі электр тоқ сымдарының өрт қауіпсіздігі жағдайлары бір қатар көзден өткерілді. Бұл әрекеттердің бәрі халқымыздың шаңырақтарындағы айрым бейпаруалықтарды сапластыру үшін алып барылмақта. Күннің бүгінгідей суыта бастауы халқымызды және бір мәртебе сергек болуға шақырып, өрт қауіпсіздігінің алдын алуды естен шығармауға бағдарлайды. Төрт алтын, бес күміс әм 18 қолы медалі. Осы жылдың 5-7 ноябр күлері Түркияның Стамбул қаласында өткерілген Шотакан каратэ до бойынша 11-ші жаһан чемпионатында Өзбекстан сайланды командасы құрамында Қарақалпақстан республикасынан да спортшылар қатынасып, міне осындай нәтижеменен қайтты. Спортшылар Нөкіс теміржол вокзалында салтанатты түрде күтіп алынды.
Өзбекстан Республикасы сайланды командасы құрамында қатынасқан спортшылар өз салмақ категориялары хамде әрбір жөнеліс бойынша жоғары нәтиже көрсетіп, ұлыма командалық есапта 3-ші орынды жеңіп алуға ерісті. Әлбетте бұнда Қарақалпақстан Республикасынан қатынасқан спортшыларды мақтан шетуімізге арзиды деп атап өтті шығып сөйлеушілер. Спортшыларды олардың ұстазларын, ата-аналарын қызғын құтлықлап, алдағы уақытларда болып өтетін чемпионатларда жоғары нәтижелерге ерсе беруінде табысылар тіледі. 4 алтын, 5 күміс, 18 қола медалы. Хақиқатында да бұл медаллар артында жастардың ұмтылысылары, ұстазларынан алған тәжірибелер жатыр. Сайланды команда құрамында Бозытау районынан 4 спортшы қатынасқан болса, олар арасында Зүлпи атындағы мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Гүлсәнем Оразбаева 4 бағдар бойынша жеңімпаздық үшін күресіп 1 алтын, 2 бронза медалына ие болды. Әтібарлы тарапы чемпионатта оның ұстазы да өз имканиятын сыннан өткерді. Бұл жарыста өзім де қатынастым. Жасым өтсі бірде, өзімнен кіші жастағы қызларменен, әм менен әрі салмақтағы қызлармен түстім, жарыс мен үшін қиын болды. Қолдан келгенше әрекет еттім, әм бронза медалын қолға кіргіздім. Менің қарсыласым Румыния, Қырғызстан, Грузия, әмде Қазақстан мемлекеттерінен болды. Құда қалесе ендік жағында бұнан да жоғары нәтижелерге ерсіп, еліміздің байрағын көклерге көтеріп, күшлі спортшыларды тайырлауда өз үлесімді қосуға уәде беремін. Жарысқа Өзбекстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Қарақалпақ академиялық лицейінен, Қанлыкөл, Төрткіл районларынан спорт мектептерінен жәмі 16 спортшы қатынасты. Бибіхал Құррамова, ол спортшылардың арасында ең кішісі. Жарыста 5 бағдар бойынша белесіп 2 алтын, 1 күміс, 1 бронза медалын қолға кіргізді. Спортинг шотакан карате тотуру бойынша 4 жылдан бері шұғылданамын. Шу уақытқа мен 5 кәрі Қарақалпақстан чемпионы ва 2 кәрі Өзбекстан чемпионы болдым. Түркия, Истанбул шахрыда болып өткен жахан чемпионатыда мен 2-та алтын, 2-та бронза ва 1-та күміш медалыны қолға кіріттім. Кейінгі жахан чемпионатларыда 1-ші орынларын алып, Өзбекстан байрағын юқарыларға көтерамын. Стамбул қаласында болып өткен чемпионатта 53 жастан жоғары болған ветеран спортшылар арасында Нүкіс халықаралық аэропорты қызметкері сондай-ақ спорт ұстасы Рашид Алланиязов та 2-ші орынды еледі. Қарсыласым Нидерландия, Түркия, Грузия, һәм Қырғызстан спортшылары еді. Оларды жеңіп финалда венгриялық қарсыласым басымырақ келді. 1050-ден астам спортшылар қатынасты 30 мемлекеттен. Өзбекстан ұлыма командалық жарыса 3-ші орында еледі. 2022 жылы Японияда болып өтетін жаһан чемпионатына қатынасып, ол жерде сыйлық орындарды алуға уәде беремін. 30-дан астам мемлекеттердің күшті спортшыларының қатынасуында өткерілген жарыс спортшыларымыз, олардың тренер ұстаздары үшін тәжірибе мектебі болды десек адаспаймыз. Себебі алдында бұл жастарымызды жаңа чемпионаттар күтпекте. Қарақалпақстанлы жасылардың спорттағы және бір жетіскелігіменен бағдарламамызды дауам етіреміз. Россия Федерациясының Москва қаласында 11-13 ноябр көлері қол ұрысы бойынша жәхан кубігі дауам етпекте. Жарысқа 37 мемлекеттен 300-ге жақын спортшылар қатынасып атыр. Олар арасында қарақалпақстанлы спортшылар да бар. Жарыста жеңімпаз болған спортшылардың бірімен телефон арқалы байланыстық. Россияның Москва қаласында тұрыппан, себебі бұл жерге жаһан кубогы чемпионаты болып өтпекте. Бұнда менің өзімде қатынасушысы болдым. Міне бүгін бұнда мен жұда қуаншылыман, себебі жаһан кубогында Қарақалпақстан Республикасына Өзбекстан сайланды команда ағзасынан қатынасып атырман. Қызлар арасында 65 килограмм салмақта қатынасты. Менің қарсыласыларым жұда күшлі. Бірақ күшлі болуына қарамастан менің арқамда тұрған сол Қарақалпақ халқы, тренерларым, басшыларым, ұстазларымның сенімін ақлау мақсатында бар күшіммен әрекет еттім. Менің бірінші қарсыласым молдавиялы қыз болды. Оның үстінен жеңіске ерістім. Екінші қарсыласым болса иралы қарсыласым болды. Оның үстінен жеңіске ерістім. Үшінші қарсыласым россиялы болды. Ондан жеңіске ұшырадым, бірақ мен барлық қарсыласыларым менің күшлі таярлық көрген, бұл мен шекілем қалмай ма, өзіме үлкен бір тәжірибе алдым десем де болады. Сондай жаһан ареналарына шығып, күшлі мемлекеттердің арасында
күшлікке кіруім менің үшін үлкен бір қуаныш десем де болады. Әлбетте менің арқамда тұрған, маған сенген барлық инсалардың әлбетте сенімін ақлайман. Ода қалесе мен бұл менің шекілем қалмайман, өзіме үлкен тәжірибе алдым. Кейінгі чемпионатларда ода қалесе шығып, сол еліміздің байрағын ең биік шыңларға көтеремен. Бүгін ісперменнің құқыларын қорғау жөнінде көп айтылмақты. Оларға жеңіліклер берілген. Бұл әлбетте үлкен сенім һәм жауап кершілік, лекін бес бармақ бірде емеслігі, берілген үмкәнеттен өнімлі һәм өз орнында пайдалана білмеген іспермен нызам шеңберінде жазаға тартылатығылығын естен шығарып қояды. Өзбекстан Республикасы Бас прокуратура шандағы экономикалық жинаятларға қарсы күресу департаменті Қарақалпақстан Республикасы басқармасы һәм Шымбай районы ішкі істер бөлімімен біргелікте жүргізілген оператив жартикарында өз үйінде нызамсыз жасырын цех шөлкемлестіріп, қолдан жасалған үскенеде пақта шегітінен май һәм гүнжара өнімін ислеп шығарып атырған пұқара қолға алынды. Департаменттің Қарақалпақстан Республикасы Шымбай район бөлімі һәм де Шымбай район ішкі істер бөлімі қызметкерлерімен келіп түскен оператив мәліметке сәйкес алып барылған ләж нәтижесінде Шымбай районы Күнқожа көшесінде жасаушы пұқара өзінің үйінде қолбала сүлде даярланған май жуаздан пақта майын шығарып отырғандығы анықталды. Һәм бұл пұқараның үйінен пақта майын шығару үшін пайдаланып отырған бір дана қолбала сүлде даярланған май жуаз үскенесі 449 килограмм даяр шығарылған май 1878 килограмм пақта шегітті каустик сода һәм де басқа мақсулаттар жәмі 20 миллион 200 мың сомдық мақсулаттар айғақсат ретінде алынды. Бұл халат бойынша департаменттің Шымбай район бөлімі тарапынан Өзбекстан Республикасы Жинаят кодексінің тиісті статьяларымен жинаяс қозғатылып қазіргі күнде дәстүрлі тергеу әрекеттері алып барылмақта. Атырапындағылардың саламатлығынан көре аңсат дараматты абзал көрген бұндай пұқаралар әлбетте жазаға лайық. Лекін пұқаралар үшін да бір есепке зәрір, яғни ешқандай мағлұматы болмаған өнімді сатып алу бұл өзіңіз һәм жақындарыңыздың денсаулығына ітібарсылықты аңлатады. Бізді әзірше осылар еді. Және жаңа хабарлармен көріскенше сау, саламат болыңыз. Қарақалпақстан хауа райын бақылау орайының бізге берген мағлұматына қарағанда 13 ноябрь күні республикамыз аймағында хауа алағат бұлтлы болып жауын-шашын болуы күтілмейді. Самалдың бағыты шығыстан батыс тарапқа өзгеріп секундына 8-13 метр тезлігінде еседі. Үстірт тегістігінде хауаның температурасы түнде 2-7 градус суық, күндізгі уақытылары 4-9 градус жылы болады. Мойна Қоңыраттан Бозытау районларында түнде 3-8 градус суық, күндізгі уақытылары 5-10 градус жылы болуы күтіледі. Қалыкөл Шоманай Қожелі районларында түнде 2-7 градус суық, күндізгі уақытылары 6-11 градус жылы. Тақетас Кегейлам Нөкс районларында түнде 2-7 градус суық, күндізгі уақытылары 6-11 градус жылы болуы күтіледі. Тақтакөпір Қараөзек Шымбай районларында түнде 3-8 градус суық, күндізгі уақытылары 5-10 градус жылы болады. Амудария Бируни Еліққалам Төрткіл районларында түнде 5 градус суық, күндізгі уақытылары 7-12 градус жылы. Нөкс қаласында хауының температурасы түнгі уақытылары 5-7 градус суық, күндізгі уақытылары 7-9 градус жылы болады.